Сәлеметсіздер ме балалар, бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Сабағымызды бастамастан бұрын каналымызға тіркеліп, каналымызға лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарий бөліміне жаза өтіңіздер. Міндетті түрде жауап қайтаратын боламыз. Бүгін біз сіздермен 59-шы сабақ зиянды әдеттің әлегі тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта ертегінің жалғасын болжаймыз және де ұнамды ұнамсыз әрекеттерін ажырататын боламыз. Олай болса, тышқан қыз қайтадан адам қалпына келу үшін не істейтінін болжа. Екінші тапсырма, ертегінің жалғасын оқы. Сарай аспазы сыртқа шығып, мысыққа сүт құяды. Мысықты көрген тышқан қыз тағы да қаша жөнелді. Мысық сүтті тастай салып, тұра қуады. Тышқан қыз ұзақ қашады. Бір кезде ол жартастың тасасына жасырынады. Шаршаған тышқан қыз сол жерде ұйықтап кетеді. Бір кезде көзін ашады. Тастың үстінде өзіне қарап отырған қарлығашты көреді. Тышқан қыз жылап, қарлығашқа өзінің бастан кешкендерін айтып береді. Қарлығаш оны аяп, мен сені сиқыршы кемпірге апарайын, дейді. Олар таудың етегінде тұрған лашыққа келеді. Алдарынан бір кемпір шығады. Кемпір, сендердің не үшін келгендеріңді білемін, дейді. Тышқан қыз, әжетай, мен әкемді тыңдамадым, сондықтан осындай халге түстім. Маған көмектесе көріңіз, дейді ағыл-тегіл жылап. Жарайды, өз қатеңді түсінген екенсің, маған жақын кел, дейді кемпір. Сиқыршы тышқан қыздың денесін қолындағы орамалмен жауып, қайта ашады. Қыз өзінің бұрынғы қалпына келе қалады. Ханшайым алақайлап, қатты қуанады. Қызды әкесі таба алмай, уайымдап отыр екен. Ол есіктен кіріп келгенде қуанып қалды. Енді мен ешқашан тырнағымды кемірмеймін, дейді ханшайым. Мәтіннің авторы Асел Әділбекова. Ізден. Үшінші тапсырма, ертегіде қиял ғажайып оқиға бар ма? Иә, ертегіде қыздың тышқанға айналып кетуі, сиқыршы кемпірдің көмегімен қайта қызға айналуы қиял ғажайып оқиға болды. Төртінші тапсырма, бағала. Ертегі қалай аяқталды? Саған ұнады ма? Иә, балалар, ертегі маған ұнады. Себебі ертегіде ханшайым қыздың өзінің кінәсін мойындауы және де ол сиқыршы кемпірдің көмегімен қайтадан ханшайым қызға айналып келуімен аяқталады, иә. Және де ол ханшайым өзінің кінәсін мойындап, әкесінен кешірім сұрайды, иә. Мінекей, осы ханшайымның өзінің кінәсін түсінуі және де әкесінен кешірім сұрауы маған өте қатты ұнады. Сонымен қатар ертегіде ұнады. Бесінші тапсырма. Ертегідегі жағымды кейіпкерлерді ата. Ертегідегі жағымды кейіпкерлер патша, ханшайым және де қарлығаш, иә. Алтыншы. Мақалды көшіріп жаз. Үйрен жақсы әдептен, жирен жаман әдеттен. Балалар, бір адамның жақсы қасиеті болса, соны үйренуге тырысыңдар. Ал ол адамның жаман қасиеті болса, сол жаман қасиеттен арылуға және де ол жаман қасиетті бойларыңа кіргізбеуге тырысыңдар. Сонда сендер өте жақсы бала болып өсесіңдер. Жетінші тапсырма, қорытындыла. Өзіңнің бойыңдағы қандай зиянды әдеттер арылғың келеді, соны айт. Мен бойымдағы зиянды әдеттен арылғым келеді. Жалқаулықты жеңгім келеді. Балалар, өздеріңіздің бойларыңызда қандай зиянды әдеттер бар, сол туралы айтып, содан қалай құтылу керек екенін жаза кетсеңіздер болады. Үй тапсырмасы. Ертегі мазмұны бойынша тышқан қыздың жолын сызбамен бейнеле. Балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.